Қарлығаш достар, ревью бағдарламасы эфирде және бүгінге көретіндеріңіз. Ене мен келіннің қырғи қабақ қарым-қатынасына Асқар Ұзабаев нүкте қоймақ. Қолымыздан келсе, жақсылық жасауымыз керек. Олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіров алтын жүректі азаматтардың көшін бастады. Әккі кәсіпкер Нұрлан Абдуллин жұлдыздарға арнайы бизнес алаң ашты. Сүйіншілеткен хабар Брэдли Купер ауылынан. Таяуда Ирина Шейк өмірге сәби әкеледі. Қанат Ислам мен Патрик Алатай арасындағы жекпе-жекке тегін билет ұту мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Гламур для дур картинасын прокатқа әзірлеп жатқан Асқар Ұзабаев тағы бір жобаны бастап жіберді. Екі кеменнің құлағы ұстаса да суға кетпейтініне сенімді. Себебі жоқ жітігін Әсел Садуақасова толықтырып отырады. Екеулеп ене мен келіннің мәңгі таусылмайтын дауына ден қойды. Аяда ғана пәтерге сыйғызылған түсірілім алаңында талай мәселе көтеріліп, бұрын соңды қазақ киносына жат жаңа жанрдағы картина таспаланады. Асқар Ұзабаев бұл жолы өмірдегі айнымас досы, өнердегі музасы Әсел Садуақасова мен серіктесіп, екеулеп толыққанды дүние әзірлеп шықпақ. Оның үстіне басты рөлге де бекіткен. Әмірін жүргізе алатын ақ деген алғыс, қара дегені қарғыс егде жастағы әйелді сомдауым керек. Қиынға соғатынын білемін. Сондықтан да білікті ұстаздардан сабақ алып дайындалдым. Түсірілім алаңында Данагүл апай әр басқан қадамын аңдып отырмын. Ол кісінің қылықтарын айнытпай салуым керек. Әселге келіннің Данагүл Темірсұлтановаға ененің рөлі еншілетілгенмен олар бір-бірін сомдайды. Тар шаңырақты отбасындағы билікті бөлісе алмай қырыла бергендерінің жасасы ретінде олардың жаны мен тәні алмасып кетеді. Сценарийді жылға жуық уақыт жаздық. Әрине біздің таңдап алған бағыттың әлемде кинода баламасы көп. Тек Қазақстанда тұңғыш рет кіріскен біз болғалы тұрмыз. Ғасырларға жалғасқан бұл даулы мәселеге басымдық беріп, оны толық метрге сыйғызатында тұңғыш Асқар Ұзабаев болғалы тұр. Оның үстіне режиссер негізгі идеяны тек комедияның арқасында алып шығуды көздейді. Енелердің бәрі маған риза болып, келіндер мысалға бұрынғы ойнаған рөлдерде келіндердің бәрі мені жек көріп отырса, енді осы жолы ойлаймын, келіндерде бір түсінетін шығар бір жағынан. Келер айдың соңына дейін түсірілім жұмыстары жалғасқанымен Келинка тоже человек картинасының командасы оны алдағы жылдың басында ұсынбақ. Көрерменнің тағатын тауыспай, межелі мақсатқа ертерек жетуді көздейді. Әдема Сейфулла, Ғани Қалуов, ревью жаңалықтары. Ирина Шейк ақылды келін. Брэдли Купермен қарым-қатынасының алғашқы сатысында енесін орап алды. Енді немере сыйламақ. Инстаграмдағы соңғы суреттері Сәнбикеннің құрсағына құт біткенін көрсетеді. Жүктілігін жыр етіп, жұрттың дүрлігуіне түрткі болған Сәнбикенің өзі аяғының ауырлағанын айқын аңғартатын суретті жүктеп, шиеленіс туындатты. Дегенмен ақпаратты әлі ешкім растай қойған жоқ. Ирина Шейкке қарағанда соңғы трендтерден тым жырақ Майли Сайрус сүйіктісіне шағымданды. Сондағы Лиам Хемсвортке тағып отырған кінәсі оның тым жомарттығы. Шаңырақ көтеруге ұсыныс жасап, саусағыма жүзік салғанда шығынданбау қажет ет деп көсілді. Шарлиз Терон, Кортни Лав, Хайди Клум, Пэрис Хилтондар керісінше ер азаматтың алақанының ашық болғанын қалайды. Сондықтан да ең беделді бәссауда Амфардың қызыл кілем салтанатында бой көрсетті. Сірә бақуаттылардың қайсысы қайырымдылық дегенде тосылып қалмайтынын сынағысы келген болар. Әдема Сейфулла, ревью жаңалықтары. Қайырымдылық жасауда шетелдік жұлдыздардан қазақстандықтар да қалыс қалып жатқан жоқ. Күні кеше Алтын жүрек 2016 ұлттық премиясы өз жеңімпаздарын анықтап, мейірбан жандардың есімін атады. Алтын жүрек 2016 ұлттық премиясына биыл 10 жыл. Осы уақыт аралығында аталмыш жоба қазақ елінің атымтай жомарт жандарға бай екенін байқатып келеді. Жылдан жылға қайырымды азаматтар, жомарт азаматтар көбейіп келе жатыр. Ол әрине өте қуантатын жайт. 180 адамда өтініш алдық. Бәрін жаңа көріп тұрғандай бәрі өте керемет адамдар. Алтын жүрек сыйлығы осы жылы 11 аталым бойынша үздіктерді анықтады. Жетім балаларға көрсеткен көмек үшін, ардагерлерге деген құрмет, жыл меценаты, білімді дамытуға қосқан үлесі үшін, ақпаратты қолдаушы, жылдың қайырымды адамы, жыл ұйымы. Ал 35 жылдық тәжірибесі бар қарағандылық дәрігер денсаулық сақтау саласына қолдау көрсеткен үшін марапатталды. Олмекен Қожасова 90 жылдары елдің ахуалы қиын кезде көмегін аямаған. Сол уақыттарда мен өзімнің айлығыма жаңағы дәрі-дәрмек алып, көптеген халықты үйдем дедім. Сол уақыттарда мен жаңағы қажет болған жағдай атпен, шанамен, жаңағы аэросания дейді ғой, сонымен барып халқыма көмек көрсеттім. Қолымыздан келсе, жақсылық жасауымыз керек. Отанымыз үшін, еліміз үшін.
Жақсылық үш кемпіріп спортты дамытып оны қолдаған үшін марапатталды. Мәскеу Олимпиадасының чемпионы 38 отбасыға жатақхана, 100 бүлдіршінге балабақша, 300-ден астам жеткіншекке спорт мектебін салып берген. Бұл енді мен үшін емес, бұл ұрпақ үшін керек нәрсе. Сондықтан да менен кейін мен істеген тірлігімді кейінгі ұрпақ істесін. Маған келген бақсыларға бақ қонсын деп тілеймін. Ал өнер жұлдыздары қайырымдылық шараларда ән шашуын ұсынуға әрдайым дайын. Мен сізге шынымды айтсам, осы кейінгі осы 3-4 жылдың ішінде 80% менің осы сахнаға шыққаным қайырымдылық кештер. Серік Қазаязбаев, Ерлан Абдуалиев, Ревью жаңалықтары. Күздің кезінде күйзеліс ең белең алатын құбылыстардың бірі. Енді осыдан арылу үшін ақша төлеп, арнайы бөлмедегі ескі заттарды лақтырып, таңдаған дүниені сындыруға болады. Тіпті бастығыңыздың суретін жабыстырып, қалауыңызша соққыға жыға аласыз. Мұның барлығы күйзеліспен күрес терапиясы деп аталады. Астаналық екі жігіт елдің ашу ызасын шығаратын осындай орталық ашып, пайда тауып отыр. Мұнда қосымша психологтардың да көмегіне жүгіне аласыз. Ал біз жалғастырамыз. Өнерде де, бизнесте де тіс қаққан Нұрлан Абдуллиннен ізін басқан өзге әріптестері де үлгі алса құба-құп. Табыстылар саны артады. Сондықтан да әнші өкшелеп келе жатқандардың шығармашылығына қолдау білдіруге кірісті. Өз қалтасынан көк тиын шығармаса да, мақсатын бақуаттылар арқылы жүзеге асыруға құлықты. Тұманды Альбионның ең беделді студиясында үнтаспа жазып, мәскеулік үлкен сахналарда ән кешін өткізуге Нұрлан Абдуллиннің қаржысы да, абыройы да жетеді. Себебі ол бизнесте мықтап орнығып алған жан. Өнерге айқын мақсатпен келгендердің де алдынан осындай мүмкіндік ашылса дейді. Сондықтан да шоу-бизнестегі Бамонт еркін бас қосып, жанкүйерлермен жүздесіп, тіпті тұсаукесер өткізуге де мүмкіндік беретін алаңды ұсынып отыр. Шығармашылығына тәнті болып жүрген адам болса, мысалы, ол кездесіп айтуы мүмкін. Бейне клип түсіріп беруге, я болмаса жаңағы күй таспасын шығарып беруге дегендей. Мүмкіндік көп те бұл жерде. Расында да бір өнер адамдардың бір жерге бір тұрақ жиналып, отырып, әңгімен жарасып отыратын жер жоқ. Дегенмен жаршы жаңалықтың арқасында бір күн аспанға атып сүйіншетіп жатқандар некен саяқ. Көбісі алмақтың да салмағы барын ескеріп, мұндай ұсыныстарға қауіппен қарайды. Бірге жұмыс істейік деген адамдар, бизнесмендер бар. Бірақ енді болмаған себебі өткені мен енді үйренбеген, қатем біреудің көңіліне қарап, сосын ол жауапкершілік үлкен. Бизнесмендердің сондай бір ниеттері болып жатса, әртістерге көмектесеміз деген, онда мархаба, келіңіздер, танысыңыздар, жаңа қол ұшын беріңіздер сүйікті әртістеріңізге, ол да жаңағыдай тек қана жақсы ниетпен қарсы алынады. Жұлдыз болғысы келетіндер де, аяққа тұрып үлгерген әншілер де жетерлік. Олардың бәрі де тосынан келген көмектен бас тартпасы анық. Дегенмен қаржысын шаша қоятын бақуаттылар бар дегенге сенбеймін. Тәуекел түбі жел қайық, сондықтан тым күмәншіл болу да орынсыз. Өнер үшін қазынасын ортайтып, қайтарымын сұрамауға да әзір бизнесмендер баршылық. Талантты жанды бір көргеннен ақ байқауға болады. Расымен ерекшелігімен көзге түсе алса, мен ешқандай қайтарымсыз ондай әртісті демеп жіберуге дайынмын. Ол өзіне сендіре алса болғаны. Нұрлан Абдуллинге жауапты жүкті арқаласуға Дильназ Ахмадиева жәрдемдеседі. Бірігіп талай шаруаны тындырамыз деген уәдесін де жеткізді. Уақыт төреші. Әдима Сейфулла, Арыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары. Шоу-бизнестегі Бамонттың бір бөлігі Нұрлан Абдуллинмен көңіл көтеріп жатқанда, екінші жартысы Астана аруын саралауға атсалысты. Мәжіліс депутаты Зағипа Балиева бастап, Серік Сәпиев, Әли Оқапов, Досжан Табылдылар қоштаған қазылар алқасы Сарыарқа төрінің ең сұлу сылқымы деп Елназ Нұрсейітованы таныды. 18-ге енді аяқ басқан бойжеткен сәнгер мамандығы бойынша бас қалада білім алып жатқан Алматы облысының тумасы. Сұлулығымен бірінен бірін басып озған қор қыздарының ұлттық киімі, болмыс бітімі, әртістік қабілеті сынға салынды. Оқ бойы озық шығып, тәжиесі атанған Елназға бұйырған миллионды сылқым қайырымдылыққа жұмсауға ниетті. Өзі желтоқсандағы Қазақстан аруына дайындыққа кірісті. Бүгінгі күннен тура 40 жыл артқа шегініс жасасақ. Қазақстандық мотороллер тобы кеңестік кезеңдегі өмірді бейнелейтін жаңа видеоның түсірілімін бастады. Топ жетекшісі Ильяс Аутов ретро-стильдегі клиптің режиссер ретінде ресейлік маманды таңдаған.
Ты помнишь, брат, как это было? Ильястың орындауындағы дәл осы әнді естігеннен кейін ресейлік режиссер бейнебаян түсіру туралы ұсынысты өзі тастайды. Клипке арқау болған басты ой совет заманындағы балалардың бақытты өмірін көрсету. Кеңестік кезеңде өмір сүрген балалар қиындық көрді, сол заманның адамдары қатыгез деген пікір қалыптасқан. Ал шын мәнісінде басқа елдерге қарағанда біз әлдеқайда бақытты ғұмыр кештік. Константиннің өз Алматыда туып өскен көрінеді. Сондықтан туған қаласының тыныс тіршілігі мен ерекше атмосферасын режиссер барынша бейнелеуге белін бекен буып отыр. Бұл клип арқылы совет заманында өскендер ата-аналарын, сол кездегі көршілері мен аулада бірге ойнаған достарын еске түсіреді деп ойлаймын. Ал бүгінгінің жастары өткенге көз жүгіртеді. Ильяс болса Константин мен жан дүниесі бірден үндестік тапқанын айтады. Оның идеясы ешқашан таусылған емес, тіпті түсірілім барысында жоспардан тыс түрлі импровизацияға ерік береді. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан тығырықтан шығар жолды таба білді. Бұл клипте негізгі актерлік құрам толығымен кастингсіз қабылданған. Ресейлік Алексей Петренко мен отандасымыз Владимир Толоконников бұл клипте ауыл ақсақалдарын сомдаса, Ерболат Тоғызақов әзілге жақын Арбакештің образында. Бүгінде Қазақстанда түсірілім жұмыстарын аяқтаған шығармашылық ұжым клиптің жалғасын Мәскеуде таспалайтын болады. Аталмыш шаһардағы кадрларда Ресей батыры және ғарышкері Федор Юрчихин бой көрсетеді. Ты помнишь, брат, как это было? Стояла во дворе кобыла. Серік Қазаязбаев, Никита Хасанов, ревью жаңалықтары. Facebook көштен қалмай өз қолданушыларының суреттерін қызықты ететін қосымшасын ұсынды. Бұл атақты Snapchatқа ұқсайтын функция. Masks аталатын қосымша тікелей эфирде бейне түсірілім жасап жатқанда арнайы эффекттерді қолдануға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда сервисті ақш, Англия және Жаңа Зеландия елдер қолдануда. Келешекте бетперделер топтамасы жаңарып тұратын бұл функция өзге елдерде де қолжетімді болмақшы. Алматы аренада ертең 18:00-де болатын бокс кешінің басты кейіпкерлерінің салмақ өлшеу рәсімі төбелеске ұласа жаздады. Рингке шығуға асықса керек. Ганалықтар таразыдан түсе салып, жігіттерімізге тап берді. Қанат Ислам мен Патрик Алатей басты айқасқа шығатын бұл шоуды ревюден билет ұтып алып көруіңізге болады. Алматы аренада ертең өтетін рингтегі жекпе-жек кешінің жуан жұдырықты жігіттерін көзбен көруге халық молынан жиналды. Таразда тұрып, талапты салмақтан аспау үшін барын салған боксшылар жарау аттай көз тартады. Салмақтары қағазға түскен соң дәстүрлі беттесу сәтінде Жанқош Тұраровты ганалық қарсыласы алқымынан ала түсті. Қиқулаған халық бір-бірін оқты көзімен атқан боксшылар. Шетелдік қонақтарымыз осылайша кәсіпқой боксқа тән шоуды бастап берді. Ізін ала салмағын өлшетуге көтерілген сабырлы Жәнібек Әлімханұлы қарсыласының оқыс қимылынан лап ете түсті. Кәсіпқой рингтің дебютанты атанған боксшымыз ертең қауқарымды шындап көрерсің дегендей шүйлікті. Рингтегі жекпе-жекте ғана айбынын байқатар бекзада жігіттеріміз мұндай арзан арандатуға түсе қоймасы белгілі. Дегенмен келген көрермен шаршы алаңның шаңын шығаратын майдан боларына көз жеткізді. Інілерінің соңы болып қазақ рухты Қанат Ислам төбе көрсетті. Онымен жұдырықтасатын Патрик Алатей де балықтай шоршып едеңдеген қимыл танытпады. Керісінше қарсыласына деген құрметін көрсете алды. Талайды көрген тіс қаққан боксшы қанатпен шығудың салмағы мен тігілген белбеулердің құнын жақсы қонады. Салмақтары тіркеліп, бетпе-бет шығып, халыққа шоу сыйлаған боксшылардың ендігі ойлары ертеңгі жекпе-жекте сіздің де ұлы бокс жәрмеңкесіне тегін билет ұтып алуға мүмкіндігіңіз бар. Ол үшін сауалымызға жылдам әрі дұрыс жауап беру керексіз. Қанат Ислам әуесқой бокс рингінде отандасымыз Бақыт Сәрсекбаевпен қанша рет жүздесті. Біздің байланыс телефонымыз +7 727 244 88 33. Айтулы бокс кешінен құр қалмаңыз. Серік Ноянбайұлы, ревью жаңалықтары. Ал бүгінге біздің айтарымыз осы. Бағдарламаны әрі қарай біздің әріптесіміз Луина жалғастырады. Спасибо, ребята. Ну а мы начинаем. Алматинцы устроили праздник на одной из главных улиц города. Вайнеры раскрыли секрет, как попасть в кино без актерского опыта. Дильназ Ахмадиева открыла бизнес с Нурланом Абдуллиным. Согласитесь, что в нашей стране нет ни одного населенного пункта без улицы имени Абая. Алматинцев этот факт натолкнул на мысль о создании нового праздника. День улицы Абая. Ради него студенты и школьники собрались на одноименной площади, чтобы пополнить свои знания об истории города. Здесь и танцы, и песни, и выставки ремесленников, и театральные постановки. В общем, решили отдохнуть и просветиться. В каком году улице присвоили имя Абая? Я этого не знаю. Ну, я забыла, если честно. Не знаю, к сожалению. Блин, нет, не знаю. Я забыла.
Я помню еще в студенческие мои годы этой улицы не было Абая. Она называлась Арычная. Вот на этом месте, где мы стоим, глыбы камней, горы, там, ну, было там. А потом вот в 60-м году, по-моему, в 1960 году поставили памятник Абаю. Зато практически каждый пришедший знает, почему одна из центральных улиц южной столицы с гордостью носит это имя. Абай – это поэт казахского народа, философ, писатель. Величайший акын. Мне особо интересно изучать его творчество на французском языке, так как я интересовалась переводами его произведений на французский язык Галымжаном Мукановым. Plonge-toi dans les profondeurs de ton cœur et n'oublie jamais que j'étais un homme énigmatique. Есть еще масса способов познакомиться с наследием Кунанбаева. Например, можно скачать приложение «Книга слов» или «Абай 45» со словами назидания. Молодежь успела не только приобщиться к прекрасному, но и поиграть в игры. Организаторы, в свою очередь, планируют на этом не останавливаться и устроить еще несколько праздничных мероприятий для Толеби, Айтикеби, Кабанбай-Батыра и других. Наиль Бузунов, Лима Раудасова, Никита Хасанов. Новости ревью. А в Атырау проживают самые суровые бабули. Об этом сообщил один из пользователей Фейсбука. Мужчина запечатлел на видео женщину преклонного возраста за очень интересным занятием. Все были просто в шоке. Пожилая атлетка взорвала Казнет. На видео женщина занимается на тренажере во дворе. Автор ролика подписал его так: здесь даже бабушки суровые. Пользователи отреагировали на публикацию 200 репостов и, конечно, комментариями. В Атырау даже бабульки боевые могут так погладить по голове за шалости, что... У нас все суровые, не только ажеки. Среди комментаторов обнаружился внук Апашки, который узнал ее по плащу и дому. Она уже давно ходит на эти тренажерки, так как они стоят прямо перед подъездом. Говорил я ей, что ваш возраст прошел. Заболеете, лучше дома сидите. Но она не слушает. А теперь о не менее прекрасном. Определена мисс Астана 2016. Ею стала 18-летняя Ельнас Нурсиитова. Такое решение приняли Серик Сапиев и Али Акапов и другие члены жюри. Девушка понравилась судьям больше всех, хотя с ней боролись еще 19 красавиц. Победительница также выиграла 1 000 000 тенге. Угадайте, на что она потратит деньги? Конечно, на благотворительность. Ну и еще 50% отдаст родителям. Ваши аплодисменты. Немного трэша. Алматинский студент создал платье из семечек. По словам парня, наряд был сшит специально для сестренки для школьного конкурса. Дизайнер насмотрелся голливудских ковровых дорожек и решил заменить дорогие стразы семенами. 2 недели стараний и платье в этно-стиле готово. Отметим, что кутюрье вообще учится на юриста. Еще одна новость о столице. Астана вошла в список самых интеллектуальных городов мира. Также в топ-21 попали мегаполисы США, Австралии, Тайваня, Канады и так далее. Рейтинг составляется ежегодно альянсом аналитиков, и Казахстан фигурирует там впервые. В феврале 2017-го определится 7 самых умных населенных пунктов. Виолетта Тельманова, новости ревью. Из экранов смартфонов на полотно кинотеатров 3 ноября выйдет в прокат фильм «Районы». Картина о беспредельных разборках, искренней дружбе и чистой любви. Легко ли было начинающим актерам под строгим контролем режиссера? Акан Сатаев признался честно, что на кастинге фильма «Районы» отбор героев проводился долго и тщательно. И он был крайне удивлен, когда узнал, что на площадке он будет работать с вайнерами в лице главных героев. Я узнал, что Жека, он вайнер, очень популярный, у него очень много подписчиков, то, конечно, это тот лишний бонус, который мы сейчас имеем, да, безусловно. Наши главные приоритеты – это полное соответствие роли внешней и внутренней. Шутки шутками, а роль в полнометражной картине нужно исполнять со всей ответственностью. Известный казахстанский вайнер Шако признался, участвовать в съемках было несложно, ведь режиссер очень тонко чувствует съемочный процесс. Конечно, немаловажный фактор – это режиссура. Режиссер сыграл огромнейшую роль, потому что он помог, он направил, он собрал наши образы. Конечно, в период кастинга он понимал, кого он хочет и кого он хочет видеть на экране. Еще один всеми любимый вайнер Жека говорит, что было крайне сложно играть серьезную роль. Но, проникнувшись характером персонажа, он стал более глубже чувствовать суть игры в кино и даже в быту начал использовать жаргонные словечки. Во-первых, трудно будет людям, которые знают меня, воспринять меня в серьезной роли. Хотя я в жизни совсем не такой, как в Инстаграме. То есть я намного серьезнее и проще. А здесь была очень серьезная роль, очень много драмы. Там
Я плакал. Был момент, когда я в натуре там плакал. В натуре вот. Исполнитель главной роли Эльтерес Нуржан говорит, что в жизни занимался очень многим и подавал надежды в физико-математической школе и профессионально занимался дзюдо. Но никогда не думал, что станет настоящим актером. Я надеюсь, в будущем у меня такие же сюрпризы будут. И где-то еще, в какой-то еще сфере я чего-то добьюсь, надеюсь. Может быть, космонавтом стану. В жизни случается всякое, а дебютные съемки оставили на актере не только приятный отпечаток, но и позволили познакомиться с людьми, которые успели стать ему родными. Пацаны, которые снимались, мои напарники, мои партнеры, получается, по работе, они сказали, что этот состав был самый лучший в их жизни. Сегодня ты снимаешь видеоприколы на объектив смартфона, а завтра можешь получить премию за лучшую роль или операторскую работу. Юрий Беликов, Даурен Мергалиев, Новости Ревью. А другая часть творческой элиты нашей страны отдыхала на амурном вечере Дильназ Ахмадиевой и Нурлана Абдуллина. Артисты решили заняться совместным бизнесом и представили свету площадку для фан-встреч, концертов и презентаций. Я сама там была, но подробности расскажет Виолетта Тельманова. Амурными вечерами исполнители назвали целую серию душевных вечеринок, на которых будет собираться казахстанский шоу-бизнес, бизнесмены и просто гости. Казалось бы, Дильназ и Нурлан пиарят новое заведение и выступают тут лишь в качестве амбассадоров, но певица уверила нас, что это не так. Мы вложились, вот всем только амбассадоры нужны. Нет, это наше детище, мы его любим. Я никогда не буду заниматься бизнесом. Это я точно знаю. Может быть, какой-то бизнес у меня будет, которым будет заниматься кто-то другой, а я буду получать деньги только от него. В какой-то степени сейчас так и происходит. Оба артиста оказалось просто в доле. На пилотную вечеринку явились Марсель, Кентал, музыкальный продюсер Гульвира Илахунова и куча других артистов, которые тоже вышли на сцену. Макпал Исабекова вошла в зал с букетом роз и обнимашками. Бизнес, говорит, тоже не ее. По сравнению с Дильназ я вообще профан в этих делах. Я запускаю свою капсульную коллекцию в рамках программы «Дизайнер Сити» с нашими казахстанскими дизайнерами. Я уже выбрала двоих, и совсем скоро я начну уже работать в этом направлении. Есть люди, которые могут меня правильно направить в каких-то моментах. Она уже даже посоветовалась со своими подписчиками в Инсте, устроив опрос, какой вы хотите видеть мою коллекцию. По словам певицы, юзеры ее хорошо скоординировали, а у Кентала, оказывается, есть коммерческое прошлое. Я пробовал себя во многих сферах, и везде у меня получалось все хорошо всегда. У меня была мойка, у меня была там фирма, ТОшка, ИПшка, через которую перегоняешь деньги, откат берешь, а остальное возвращаешь. Считать вот эти деньги — это так скучно. Поэтому он это дело забросил. Теперь певец подумывает о том, чтобы стать изобретателем, и уже готовит кое-какой проект. Есть и другие знаменитости, которые пробуют себя в разных сферах. Вот недавно в сентябре Тимати открыл в Москве бургерную. Фишка ресторана в том, что сэндвичи там подают вместе с черными перчатками, в которых нужно поедать продукт. К этому добавьте давно существующий бренд одежды Black Star Wear. Сергей Лазарев, кстати, тоже любит баловать вкусной кухней. Правда, не людей, а четвероногих. Кафе «Пудель-штрудель» специализируется на кондитерских изделиях для животных. Говорят, цены кусают даже их. У вас есть 585 причин взглянуть на мир по-другому. Давно мечтали об очках, как у Лепса? У исполнителя своя оптика, где представлена не только фирменная модель, которую носит сам Григорий, но и другие трендовые. Продолжать на самом деле можно бесконечно. У Виктории Бекхэм своя марка одежды. Гага выпускала как-то наушники, Рианна – носки. В общем, у таланта некоторых просто нет границ. Виолетта Тельманова, Рызбай Акыш, Новости Ревью. В Австралии ожидается очень жаркий год. Все дело в том, что местные пожарные обнажили свои накачанные торсы перед фотокамерами для самого горячего календаря. На одной странице сексуальные огнеборцы тушат пожар, а на другой заботливо обнимают очаровательных щенят. Отметим, что целью проекта является сбор денег для местных благотворительных организаций. Начиная с 1993 года удалось собрать уже более $2 миллионов. Предположу, что в основном женщины скупают календари. Еще бы, глаз радуется и на душе хорошо. Продолжаем выпуск. Ну а певец Робби Уильямс рассказал о своей главной мечте – встретиться с Путиным. А артист с мистером президентом хочет поговорить о высоком – балалайке, медведях и о квашеной капусте.
Последний клип Уильямса, кстати, так и называется «Party Like a Russian». В новом клипе Уильямс пропел слово «спасибо», примерил гвардейский фрак и воссоздал сцену из романа «Война и мир». Правда, перевод сингла, мягко говоря, ужасающий. Мол, россияне народ уж слишком разгульный. Я спел только о том, что слышал о России, но я в это мало верю, поэтому и хочу встретиться с Путиным. У меня накопились к нему вопросы, хотя бы про медведей. Их же, правда, нет на улицах Москвы? К сожалению, приглашение на рандеву с президентом пока не поступало. Зато ряды Уильямса пополнили и звезды казахстанского шоу-бизнеса. Лидо, например, всегда грезила о встрече с самим королем. Это был Майкл Джексон, к сожалению, его уже нет в живых. Мне бы просто захотелось его обнять и сказать, что он самый-самый лучший. Несмотря ни на что, несмотря на то, что, может быть, люди что-то говорят. Алио Капова давно называют счастливчиком, поэтому его заветный face-to-face свершился. И с кем бы вы думали? Это группа Орда, я их фанат большой, и когда я с ними встретился впервые, и тем более они меня взяли к себе на подтанцовку, мне было 15 или 16 лет. Айкын же видит цель, идет к ней. Артист, ярый фанат группы Boyz II Men, а скоро специально в Америку полетит на их концерт. Даже речь подготовил, если удастся перекинуться парой фраз. О май гад. Я не знаю, английский я не знаю, я подойду и скажу: You are best of the best singer of the world. Благо, время еще есть поработать над произношением, чтобы установить какой-никакой коннект. А вот главный кумир Айданы из группы Аюми явно будет в шоке от их первой встречи. Это Энрике Иглесиас. До сих пор его люблю, слушаю его песни. Я, кажется, упаду в обморок. Я сделала так. Такие признания еще раз доказывают, что звезды – народ простой, и мечты у них с нами схожие. Яна Пучкова, Никита Хасанов, Новости Ревью. С Мэрайей Керри тоже мечтают познакомиться миллионы, а один единственный, увы, отверг. Жених певицы Джеймс Паркер бросил возлюбленную за то, что она транжира. Австралийский миллиардер устал от того, что Мэрайя спустила на ветер все его состояние. Еще одной причиной размолвки называют привычку певицы выставлять личную жизнь на показ в мельчайших деталях. Другие же инсайдеры сообщают, что Керри изменяла жениху со своим танцором Брайаном Танака. У другой звездной пары тоже проблемы. Майли Сайрус жутко не нравится кольцо, которое подарил ей Лиам Хемсворт. Певица и актриса призналась в этом в шоу Эллен Дедженерес, когда ведущая поздравила ее с помолвкой. Большинство моих украшений в виде конфет и сладкой ваты, и они не сочетаются вместе. Но иногда я могу надеть кольцо с единорогом. Вроде бы подходит друг к другу. Несмотря на то, что оно не в моем вкусе, я все равно буду его носить, потому что люблю Лиама. Зато Сара Джессика Паркер наверняка оценила бы вкус Хемсворда. Актриса и продюсер подалась в ювелиры. Совместно с британским брендом Cat Florence актриса создала более 100 сережек, браслетов, колец и подвесок. Стоимость украшений начинается от $1500. Другая голливудская дива Бритни Спирс недовольна своей внешностью и решилась на пластическую операцию. Поп-исполнительница считает, что ее грудь слишком деформировалась после рождения детей и похудения. Она хочет вернуть им былую форму и изменить цвет сосков. На прием к хирургу Бритни уже записалась. А Кейт Миддлтон беременна 3-м ребенком. Об этом британским СМИ сообщили источники, близкие к королевской семье. Герцог и герцогиня уже знают, что это будет девочка, и даже выбрали будущей малышке имя Диана в честь погибшей матери Уильяма. Наиль Бузунов, Лимара Удасова, Новости Ревью. Серьезно рисковал здоровьем финский гонщик. Парень сорвиголова поставил свою тачку на 2 колеса и установил мировой рекорд по скорости. Вот я бы ни за что к такому водителю бы не села. BMW тройка в руках финского каскадера была практически неваляшкой. Опрокинув авто на 2 колеса, он разогнался до скорости в 186 км в час, проехав так нужные 100 метров. А специальная комиссия посчитала этот перформанс достойным для книги рекордов Гиннесса. Проехать 402 метра по прямой оказалось куда более опасным занятием. Драгстер Мустанг был настолько заряжен, что едва стартанул, а затем взмыл в воздух, немного полетал и вмазался прямо в отбойник. Не волнуйтесь, пилот отделался легкими ушибами и, не исключено, мокрыми штанами.
В Алматы на проспекте Аль-Фараби водители тоже вытворяют нечто подобное. Видимо, хозяин не до конца изучил свою машину, потому что необдуманный газ в пол иногда может сделать это. Производители Теслы тоже распереживались не на шутку. В сети засветился мини-ролик их будущего главного конкурента с громким названием Faraday Future. Новинка обещает оснащаться уникальной электрической установкой, которая способна подвинуть на второе место лидера электрокаров. Дебют первой серийной модели обещают на начало будущего года. Яна Пучкова, Новости Ревью. Камни, ржавые листы железа и выброшенная на свалку фанера – все это может быть использовано в роли холста. Алматинская художница называет свой творческий стиль помоечным. Но почему? Ответ на этот вопрос получил Юрий Беликов. Марина Ковалева – художница, черпающая вдохновение от природы. Одно из ее любимых занятий – это нанесение изображений на минералы. Она говорит, что камни, создающиеся тысячелетиями натиском стихий, уже имеют собственный рисунок. Нужно лишь раскрасить. Там камни особенные, то есть у каждого своя фактура, каждый индивидуален, не повторяется. Ну вот приблизительно так. В небольшой квартирке царит непередаваемая атмосфера творчества. Искусство буквально витает в воздухе, а творить художнице часто помогает кот, имеющий необычное прозвище. Кот у меня Кошмар, поддержка и опора. Кошмар Маринович, если быть точным, да. Денег Марина почти не тратит, ведь в роли холстов можно использовать выброшенную фанеру или кусок дерева. И удивительно, художница в шутку именует свой стиль помоечным, ведь изображая на полотнах из МДФ людей без определенного места жительства, она проецирует их судьбу. Ну и в частности вот в этих персонажах тоже, это же чья-то жизнь, это чьи-то надежды, я не знаю. И у них там свой какой-то мирок, то есть хоть и помоечный, но у них, они по-своему счастливы. И эти люди, они тоже вот как ненужные вещи. И это странно и несправедливо, и хочется как-то это отобразить. Пока кот смотрит в окно, Марина, удобно устроившись на полу, заканчивает очередную работу. Девушка свои шедевры создает не ради продажи. Цели создания картин у меня нет. То есть нет цели продать, нет цели, я не знаю, получить аплодисменты. Я просто не могу этого не делать. Творчество – это внутренние вибрации души и сердца, но без денег и исхудать можно. Поэтому для заработка художница вместе с подругой использует иные холсты, и они гораздо больше. Мы с напарницей занимаемся настенной росписью. Мы уже лет 10 этим занимаемся. Мы расписываем коттеджи, рестораны, то есть нас приглашают довольно часто, это наш заработок. А это для души. Увидеть творчество художницы в своих апартаментах наверняка хотел бы каждый. Ведь жизнь Марины Ковалевой весьма необычная, а работы так вообще. Ими охота любоваться часами. Юрий Беликов, Руслан Хасанов, Новости Ревью. Немалые дизайнерские способности придется проявить и на грядущий Хэллоуин. В штате Калифорния, например, папочка смастерил костюм грозового облака для своей дочки. Малышка была на 7-м небе от счастья от такого прикида. На тело ребенка мужчина приклеил светодиодные ленты, а снаружи девочку облепили огромным количеством ваты. По мне, так это один из лучших образов для детей. Главное, недорого и безумно забавно. Это была программа «Ревью». Смотрите нас по будням в 19:25. И хороших вам выходных. Пока-пока. Одежду ведущим предоставил шоурум Pink Label.